Ауыл партиясының сауалы премьер-министрге. Құрметті Олжас Сабайұлы, ауылда кәсіп болмаса, халық жаппай ағыла қалаға көшет, оны жақсы білесіз. Мемлекет тарапынан берілетін арзан несие жеткіліксіз. Ауыл аманаты арқылы қарастырған ақшаның өзі толық берілген жоқ. Оның өзінде несиеге мүлік керек, кепілдік керек, лизинг арқылы жұмыс істеу де қиын. Алғашқы жарнаны төлеу керек, халықтың ондай мұршасы жоқ. Осы проблемаларды ескере отырып, президентіміз тауарлық кредит тәжірибесін кеңінен таратсын деп тапсырма берді. Алайда үкімет тарапынан айтарлықтай қозғалыс білінбейді. 3-4 облыста ауыл аманаты арқылы жағдайы жоқ отбасыларға мал таратып, тауарлық кредитті орындап тастадық деп қазанның қақпағын жауып қойды. Ал негізі тауарлық кредит деген бұл жаңа құбылыс болу керек. Бұл өте жақсы механизм. Бұл жаңағы мемлекет пен халықтың арасында емес, ірі кәсіпкерлер мен халықтың арасында болатын құбылыс деп қабылдау керек. Осының жақсы жағын түсінген ірі кәсіпкерлер өз өңірлерінде іскер азаматтарға мал беріп жүр. Онымен қазір айналысып жүрген ауыл партиясының кейбір азаматтары да бар. Бірақ осындай жеке инициативаны ынталандыратын, осыған қызықтыратын ешқандай механизм жасалған жоқ. Халықтың қолында ақша жоқ, мүмкіндік жоқ. Ірі кәсіпкерлерде ондай қолында мал да бар, ақшасы да бар тіпті. Міне осы қара тілмен айтқан кезде біреуінде бар, біреуінде жоқ. Осы екі топты біріктіріп, тауарлық кредит арқылы қоян-қолтық жұмыс істетуге мүмкіндік бар деп есептейміз. Осыған орай, құрметті Олжас Сабайұлы, сізден сұрайтынымыз: бірінші, тауарлық кредит деген жаңа бағдарлама керек. Ол ауыл аманатынан бөлек болуы тиіс деп есептейміз. Екіншіден, жаңа бағдарламаның ішінде тауарлық кредит франшиза деп қабылдануы керек. Өзіңіз жақсы білесіз, қалаларда франшиза өте жақсы дамыған. Мейрамханалар, кофеханалар, әртүрлі сауда орындары франшиза арқылы беріліп жүр. Міне осы механизмді пайдаланып, біз ауылдағы жұмыс істеймін деген іскер азаматтарға, ірі кәсіпкерлердің арасында осы жұмысты ұйымдастыруға болады. Алғашқы паушальный взнос дегенде мемлекет тарапынан төленсе, ірі кәсіпкерлердің малды таратып бергеннен кейін солардың тәуекелдері сақтандырылатын болса, онда жұмыс алға басады деп ойлаймыз. Кезінде марқұм Жақсылық Үшкемпіров ағамыз айтқан еді, Қазақстанда 5000 ауыл бар. Сол 5000 ауылды қолдайтын 5000 азамат табылады. Солар көтеріп жіберсе екен деп бір армандап кетіп еді. Міне, осындай механизм жасалса, 5000 ірі кәсіпкер Қазақстанда қазір-ақ табылады деп ойлаймыз. Дәл қазір салық кодексі қарастырылуда. Ауыл партиясының фракциясының депутаттары осындай бағдарлама жасалатын болса, онда осы франшизамен жұмыс істеймін деген кәсіпкерлерге тиісті салықтық жеңілдіктер беру нормаларын енгізуге дайын. Назарларыңызға рахмет.